Өшпес ерлік жаса бартына мәңгілік із қалдырған Алия Молдағұловаға 93 жыл. Батыр қыздың туған күнін бүгін жерлестер атап өтті. Кеңес одағының батырына тағзым етіп, ерліктерін еске алды. Қызғалдақ құмыр Алия атты шараға Алияның туыстары, нағашылары Сапар Молдағұлов пен Алия Хабиева жастар қатысты. Шараның мақсаты батыр қыздың ерлігін, өмірін насихаттау, келер ұрпаққа айту, жеткізу, патриоттыққа жастарды тәрбиелеу. Сондай мақсатпен өткізіп жатырмыз. Сол Алияның 90 жылығына сүрген арнайы хабар бар екен. Соны еске алу ретінде Алияны көрсетіп, енді оны біреулер көруі мүмкін, біреулер көрмей қалуы мүмкін. Сондықтан мына келіп отырған қатысушыларға соны тағы да еске алып, үлкен осындай облыс көлемінде, республика көлемінде талай аталып өтіліп жүр бұл мереке. Батыр қыз мейірімді болған. Осылай деп Алияның нағашысы Бейсенбай Хабиевтің қызы Ария Хабиева естеліктермен бөлісті. Алия Молдағұлованың туған күні туыстары жыл сайын бас қосып құран оқытады. Бүгін қаһарман қыз туралы естеліктер көп айтылды. Алияның өмірі жазылған, өте жақсы мінезді болған, тік мінезді болған, жаңа кішкентайларға көмектескен, түсінетін жауаптылығы жоғары, жаңағы білім алуға ұмтылған сондай адам болып өскен Алия. Сол туралы әкеміз көп айтатын ет. Кәдімгідей жаңағы соғыста қаза тапқанына қайғыратын ет соған. Алияның туған күні жыл сайын атап өтіледі. Дәстүр бойынша оның өмірі мен ерлігі туралы көркем фильм көрсетілді. Батырдың соғыс жылдарында жақындарына жазған хаттары мен батырға арналған өлеңдер оқылды. Кейін Алия Молдағұлованың мемориалдық кешеніне гүл шоқтарын қойды. Асель Салимова, Алексей Оразов, Тәулік.